Енді сырттан қарыз алып, оны мерзімде игермегендер жауапқа тартылады. Оның үстіне ақшаны уақытылы әрі тиімді жұмсай алмаған мемлекеттік органның бірінші жетекшісі жазаланады. Бюджет заңнамасын жетілдіру туралы құжат қаралған мәжілістің жалпы отырысында ұлттық экономика министрі Әсет Ерғалиев осылай деді. Тілшіміз толықтырып айтсын. Енді мемлекеттік орган басшылары қандай да бір қажеттілік үшін қазынадан қаржы бөлдірерде өз мүмкіндіктерін екшеп алатын болды. Бюджеттен бөлінгеннен кейін пайдаланылмаса бастары бәлеге қалады. Тіпті жыл соңында түрлі сылтау айтып жауапкершіліктен сытылып кететіндердің де жолы кесілді. Стратегиялық жоспарларды сапалы жоспарлау және орындау мақсатында бөлінген қаражат толық игерілмеген жағдайда жыл соңында республикалық бюджетке кері қайтаруына байланысты 4-90 стратегиялық жоспарлардың нысаналы индикаторларын өзгертуге тыйым салынады. Палата төрағасы Нұрлан Нығматулин игерусіз қалған ақша үшін жауапкершілікті орынбасарлар емес тікелей бірінші жетекші арқалауы тиіс екенін айтып, бұл талапты заң жобасына енгізуді тапсырды. Сондай-ақ пайдаланылмаған қаржы қысқа мерзім ішінде бюджетке қайтарылады. Мекемелердің өздерін шоттарын, өздерінің меншікті ақшаларының есебінен қайтаратын болады. Егер де ол шоттарында ақша болмаса, өздерінің меншіктерінде ақша болмайтын болса, ол сот арқылы. Сотқа береміз, активтер болса, активтерді сатып қайтарамыз. Жергілікті бюджетті жоспарлау тәртібіне де өзгерістер енгізілді. Енді өңірлердегі қазынаның кірісі мен шығысын жергілікті органдар ғана жоспарлайды. Яғни әр өңірдің межесі экономикалық мүмкіндіктеріне байланысты құрылады. Құжат бірінші оқылымда мақұлданды. Оңғар Алпысбайұлы, Аршын Ахмет, ұлттық арна.